Қазақстанның ядролық қарудан ерікті түрде бас тартуы маңызды зор тарихи қадам. Қырғыз елінің қоғам қайраткерлері осындай пікірде. Олардың ойынша ядролық қаруды бейбіт мақсатта қолдану қазақ елінің саяси болашағы. Егемендік алған жылдары осындай қадамға бару ел тізгінін ұстаған президент Нұрсұлтан Назарбаевтың көрегендігінің белгісі. Елбасы егемен елдің әлемдік саяси аренадағы ұстанымын жария етті. Ол бейбітшілік пен бірлікті қолдау. Отказ от ядерного оружия. Ядролық қарудан және қарудың басқа түрлерінен бас тарту қашанда гуманистіктің белгісі. Соғысты болдырмау, бейбіт және дипломатиялық келісімдерге келу мұның барлығы дұрыс саяси ұстанымның көрінісі. Қазақстан осыны жақсы түсінеді.